Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve men tebi'ahu ve men valah emme ba'du. Qala el musannifu rahimahullahu ve nefe'anallahu bi'ulumihi fiddarayni amin. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salla ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Barlık maktav Allah'a ten. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Allah'ın salam, selam, min salavatları olsun. Және де сахабаларына игілігі менен сәлемі болсын. Бұл кітап Тәжул Арус Әл-Хауили Тәхзибин Нуфус деп аталады. Яғни адам өзінің нәпсісін тазарту үшін бүкіл мағлұматтардың, пайдалы нәрселердің жиынтығы болған жас боз баланың тәжі деген мағынадағы кітап. Сондай атта аталған. Бұл имам шариғат пенен хақиқатты бірдей жинаған Тәжуддин Әбіл Аббас Ахмад ибн Ата Иллах Ас-Сакандари деген ғалымның кітабы. Яғни шариғат пен хақиқатты жинаған дегеніміз, яғни ғибадат пенен құлшылық мәселесі менен мінез құлық мәселесін бірдей жинаған адамның несі? Яғни исламды да, иманды да, исламды да, ихсанды да, немесе ақиданы да, фиқты да, тасауфты да бірдей меңгеріп, соған толықтай амал ете, толықтай болғанда енді ғалымдық деңгейдегі амал еткен адам болып табылады. Яғни өмірінде вали болып өткен әулиелердің қатарындағы адам. Алла Тағала осы ғалымның ілімменен біздің әрбір өмірімізге, әрбір сәтімізге берекесін беріп, осыған амал етіп, осындай ілімдер арқылы себебіменен Алла Тағаланың мейіріміне, рахымына бөленуімізді баршамызға нәсіп етсін. Бұл кісі бұлай деп бастайды сөзін. Әйюхәл әбду. Әй құл дейді. Әй құл. Әрдайым Алла Тағаладан тәубені талап етіп жүр дейді. Тәубені сұрап жүр дейді. Әрдайым. Бүкіл уақытында. Өйткені Алла Тағала тәубе етуге бізді шақырған. Құранда Алла Тағала не дейді? Ва тубу иляллахи джамиан айюхал муъминуна лаалкум туфлихун. Алла Тағала бізге бұйрық беріп жатыр. Аллаға тәубе етіңдер, барлықтарың Аллаға тәубе етіңдер. Әй момындар, мүмкін сендер құтыларсыңдар дейді. Және де Алла Тағала инна Аллаха юхиббут тауабина ва юхиббул мутатахирин. Алла Тағала тәубе етушілер мен тазарушыларды жақсы көреді дейді. Енді неліктен имам бұл ғалым өз кітабын тәубеден бастады? Тәубеден бастады. Себебі шариғатымыздағы немесе табиғи кез келген жағдайда адам бір нәрсені істеу үшін оған жол ашып алу керек. Тазалап алу керек. Мысалыға, адам бір ыдысқа су құю үшін ол ыдыстың ішін не істейді? Тазалап алады. Егер де ішінде қоқымы болатын болса, жуып, тазалап, одан кейін барып таза суды құйып ішеді. Немесе адам бір жерден жол жасауды қаласа, орманды жерден алып барып, жаңағы цементті, тастарды, асфальтты апарып төге салмайды ғой. Оның ағашын тазалайды, оны тегістейді, содан кейін барып оған жол салады. Бұл табиғи нәрсе. Шариғатымызда да, жалпы адамның өмірінде де табиғи нәрсе. Сол үшін имам бұл жерде тәубеден бастап жатыр. Яғни біз Алла Тағалаға жол тартқымыз келетін болса, Алланың мейіріміне тікелей жол алғымыз келетін болса, онда бірінші сол жолды, сол жолға түсу үшін өзіміздің бойымызды тазартуымыз керек екен. Бұл тасауф ғылымының бірінші қағидасы. Ат-тахалли. Қабл ат-тахалли. Ең бірінші ат-тахалли жүреді. Ат-тахалли деген тазару. Одан кейін әттахалли келеді. Әттахалли деген енді тазар біткенін кейін жақсы керемет нәрселерменен безендену.
Одан кейін барып тәжәлли келеді. Тәжәлли деген Алла Тағала енді адам тазарғаннан кейін жақсы амалдар менен, жақсы мінездер менен безенгеннен кейін Алла оған мағыналарды, кереметтерді, жеңілдіктерді ашады. Алла Тағаланың сырлары ашылады. Алла Тағала өзіне сондай құлдарды ашып, сондай сүйікті құлдарына осындай нәрселерді ашып беріп қойды. Бұл дәл-медәл біздің бойы өзімізді алып қарайтын болсақ, біз бір керемет абыройлы немесе президенттің болсын айталық мысалы, әкімнің болсын немесе үлкен бір ғалым ұстаздың алдына деп айтайық. Сол кісінің алдына бару үшін не істейміз бірінші? Үйге барып, жақсылап жуынып шайынамыз. Солай ғой, жақсылап жуынып шайынамыз. Енді жуынып шайынған екен кетіп қалмаймыз ғой сол күйімізде. Өте керемет, әсем, таза киімдерімізді киінеміз, сағаттарымызды тағамыз, білезік деп тұрмын, сақиналарымызды тағамыз. Одан кейін жақсы әтірлерімізді себінеміз, осы күйімізді жаңағы ғалымның алдына кіріп барамыз. Ол кезде бізге ғалым не істейді? Өзінің несінен? Ілімінен бізге ұсынады. Ол ғалымның алдына барып, өзімізге пайда алып қайтамыз. Дәл сол секілді Алла Тағаланың құзырына, рахымына, разылығына жету үшін бірінші біз жуынып тазалануымыз керек. Ол тәубе. Одан кейін жақсы киім киюіміз керек. Ол құлшылық. Одан кейін Аллаға не қыламыз? Жол тартамыз. Алла Тағала сол кезде бізді құзырында не істейді? Бізге өзі қалаған нәрселерді бізге ашып береді. Иманымызды көтереді. Қорқыныштымызды арттырады. Махаббатымызды арттырады. Үмітімізді арттырады. Және де жаңа түсінбей жүрген нәрселерімізді түсіне кетеміз. Бұл ерекше мәселелер. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям, демек имам Ата-иллас Сакандари бұл кітабын не үшін тәубемен бастады десек, бұл табиғи нәрсе, бұл қағида. Бір нәрсеге жол алу үшін ол жолға дайындық керек. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям, инни ла яған аля қалби ва инни ла астағфируллаха фил яуми 70 марра. Мен бір күнде 70 рет Аллаға истиғфар тілеймін деген. Алла Тағала бізде жаңағы аятта не деді? Әй момындар, барлықтарың Аллаға тәубе етіңдер, мүмкін құтыларсыңдар деді. Барлықтарың тәубе етіңдер дегені, яғни күнә жасап жүрген адам болсын, күнә жасамай жүрген адам болсын, барлығы Алладан тікелей тәубе ету керек. Себебі Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның өзі де истиғфарда жүрді әрдайым. Ал Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды Алла Тағала Құранда не деді? Біз сенің алғашқы және кейінгі күнәларыңның барлығын кешірдік, тазалап тастадық. Пайғамбарлар біріншіден күнә жасамайды олар. Күнә жасамайды. Олар күнәден пәк болады. Алла Тағала оларды күнәден тазалап қойған. Олар күнә жасай алмайды. Жасай алмайды. Табиғатында жоқ. Бірақ біз күнә жасап қоямыз. Енді пайғамбардың өзі Алла Тағалаға кешірім сұрап жатыр. Истиғфар тілеп жатыр. Тәубе етіп жатыр. Біз де не істеуіміз керек? Біз енді тіптен ол таза жүргеніміз бар, қателесіп жүргеніміз бар, тоқтаусыз Алла Тағаладан тәубе етуіміз керек екен. Енді тәубе жасағың келсе, ғалым айтады, әрдайым пікірде жүр дейді. Бұны қазір күнделікті өмірімізде қолдануымыз керек. Бұл сабақ, уағыз емес. Бұл сабақ. Яғни бірінші тәубе етуіміз керек. Келістік қой, барлығымыз тәубе етуіміз керек. Өйткені барлықтарымыз неміз бар? Күнәларымыз бар. Енді ол тәубе ету үшін істеуіміз керек? Пікірде жүруіміз керек. Қандай пікірде жүру керек? Яғни күндіз түні не жасап жүр? Мен не жасап жүрмін күндіз түні? Осы нәрселерді әрдайым адам ойланып жүру керек. Мен қазір шықтым мешіттен, не істеймін?
Немесе мен қазір мешітке келгенше не істедім? Егер осы күн күндіз бойы жүргенде бір өзі жасаған құлшылықтар, бойсынулар болған болса, жақсы амалдар жасаған болса, онда оған Аллаға шүкір ету керек. Ей Алла, шүкір. Маған бүгін сен өзіңе намаз оқуды, өзіңе ораза ұстауды, өзіңді зікір етуді, пайғамбарға салауат айтуды, ана адамға көмектесуді, мына адамға пәлен не қыл, осындай сабаққа қатысуды нәсіп еттің. Ей Алла, саған шүкір. Алхамдулилла. Егер де арасында күнә жасап қойғанын тапса, сол күні, онда өз өзін істеу керек, жеку керек, өз өзін ұрсу керек. Неге жасадың сен? Неге сен Құдайға осылай қарсы шықтың? Неге сен осыны былай жасамадың? Неге былай жасадың? Адам өз өзінен істеу керек, өз өзін қадағалап ұрсып отыру керек. Сөйтіп Алла Тағаладан кешірім сұрау керек. Өйткені неге бұл нәрселер жасау керек? Неге адам өз өзімен осы нәрсені жасау керек? Себебі адам баласы бұл өмірде ең жақсы отырыстардың, бүкіл отырыстардың ішіндегі ең жақсысы адам баласы өзін ұрсып, өзін қадағалап, өзін тәрбиелеп, Алла Тағаладан кешірім сұрау дейді. Ең жақсы отырыс. Ең жақсы отырыс. Бірақ отырып алып, мәә, кеше ана жерді бүйтіп жүрдік қой. Ананы былай ұрдым ғой мен. Былай іштім ғой мен. Қанша ішсем де көтердім ғой мен. А? Жәшіктер кетті ғой ана жерде. Хм? Е, анам бәрін ұрып құлатып біне. Деп өз-өзіне таң қалып, сол істеген ісіне мәз болып, айналасындағыларды күлдіріп, ондай отырыс емес. Бұл отырыс қандай болу керек? Шынайы, өз-өзіне шынайы есеп беру керек. Шынайы отырыс болу керек. Өзінің өкінгендігін, өзінің өзіне өкпелі екендігін көрсететіндей отырыс болу керек. Ол қайғыру керек жүрегіменен. Осын жасап қойдым мен. Не болды енді? Осын жасап қойдым ғой мен. Артқа уақыт айналдыра алмаймын. Оны барып түзеп кете алмаймын. Не істеп қойдым мен? Өзінің сынғандығын білу, көрсету керек. Сезіну керек. Өзінің қор екендігін не қылу керек? Сезіну керек. Жүрекпен. Міне осы отырыс ең не дейді адамның бүкіл отырыстардың ішінде. Қандай жерде отырсыздар, қандай жерде жүрсіздер? Солардың ішінде ең абзалы осындай отырыс дейді. Егер де осы нәрсені жасайтын болсаң дейді, Алла Тағала сенің қайғырғаныңды қуанышпенен ауыстырып қояды дейді. Егер жасаған күнәңе өкінетін болсаң, өкінішіңді, өкініштің қарама қайшысы не өзі бізде? Қуаныш. Өкінішті қуанышпенен не қып қояды? Ауыстырып қояды. Қор болсаң, сол кезде қор болдың, өз өзіңді қорлыққа қарай алып жаңа түстің, Алла Тағала сені ұлықтап қояды дейді, керісінше дәрежең көтеріп қояды дейді. Және де қараңғылықтан, сол күнә жасап қараңғылыққа батқаныңнан Алла Тағала сені жарыққа шығарып, нұрға шығарып қояды дейді. Және де Алла Тағаланың жаңа дін түсінігі, Алла Тағаланың әрбір істеген даналық істерінің, даналықтарының перделері ашылып, жабық тұрған перделердің бәрі ашылып, Алла Тағала саған көп нәрсені көрсетіп қояды дейді. Яғни күнә жасаған кезде біз көрмейміз. Солай ғой, көзімізге перде бітеді, шел бітеді. Аяусыздық, зұлымдық, алдау, арбау, бұның барлығын көрмей қаламыз, бірақ істеп қоямыз. Және де оны сезінбейміз, қуанып қоямыз, мәз боп қоямыз, соған рахаттануымыз мүмкін. Егер де адам баласы осындай қандай да бір күнә жасағаннан кейін өз өзін қор қылатын болса, өз өзін, біреудің алдына барып қор бол деп жатқан жоқ, өз өзіңмен жұмыс істе деп жатыр, өз өзіңмен, өзіңе өзің ұрыс, іштей біледі ғой адам өз өзін не істеп қойғандығын. Қор болсаң, өкінсең,
Perde bolgan bolsa osunun bärligi ausat. Quwanışqa, rahatqa, ha? Jürektin tınıştığına, perdelerdin aşılığına. Bırak onu ne istememiz gerek? Onu şın türde istememiz gerek. Şimdi Makinuddin el-Asmar degen kisi ötken. Sol kisi bu 7 adamın katarına kirgen ğalım. 7 adamın katarına kirgen ğalım. 7 adam degen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisinde mınanday mağnada hadis kele. Her ғасырда 7 adamda Allah Teala жіберіп отырады. 7 адамды кейінгі ғасырда келген адам ауыстырып отырады дейді. Осылайша Алла Таала жер бетінде өз несін жаңағы дінін жеткізетін, ақиқатты көрсететін, жалғанды жоққа шығаратын, жеңетін адамдарды жіберіп қояды дейді. Сол жетеуінің бірі болған ғалым. Сондай атқа ие болған. Кім? Макинуддин әл-Әсмар. Бұл кісі не дейді? Мен анау жас кезімде осы немде осы құлшылығымның осы ғалымдықтың ең әу баста не істедім дейді? Тігінші болып жұмыс істедім дейді. Мен тігіншіліктен бастадым дейді ғой былайша айтқанда. Өгізде ғалымда емес едім, өгізде мен ешкім танымайтын да ешкім емес едім дейді. Бірақ сол кезде мен яғни сол тігіншіліктен күн көріп жүрген кезімде күндіз бойы айтқан сөздерімді санайтын едім дейді. Ойланыңыз. Санайтын, сөздерімді санайтын едім дейді. Сөйтіп, кеш болған кезде үйге келіп, жаңағы сөздерім көп емес екен дейді. Санасам көп емес, көп шықпайтын еді дейді. Енді тігіншілік қой, ешкім жоқ, өзімен өзі тігін не қылады, келген адамға сатады, келген адам жаңағы заказын қабылдап алады дегендей. Сөйтіп, солардың ішінен мен жақсысын тапсам, жақсы сөзді айтқан болсам, Аллаға шүкір ететінім дейді. Егер жаман сөзді тапсам, онда Алла Тағалаға истиғфар айтып, тәубе ететінім дейді. Сөйтіп, мен не болдым дейді? Осылайша, бүкіл жаман сөздерім кейіннен жақсы сөздерге ауысты дейді. Енді бүгін осындай сөз айтып қойыппын, ертең оны айтпауым керек. Өткен Құдайдан кешірім сұрап тәубе етіп қойдым. Тәубенің несін білесіздер ғой? Тәубенің шарттарын. Өкіну керек. Оны ішіңге айтпау керек. Екінші қайталамау керек оны. Тоқтау керек. Алла Тағаланың кешірім сұрау керек. Енді ол тоқтағаннан кейін екінші күні ол сөзді айтпайды. Біз бір сөзімізді айтып қойып жүре береміз ғой. Шыңменттердің арасында өте көп таралған әсіресе. Оның барлығы не? Адам өз-өзін қадағаламағанның себебінен екен. Өз өзіне есеп бермеген, өз өзімен жұмыс істемеген. Демек, біз өз өзімізбенен жұмыс істеу керек екен. Ва саллаллаху тааля аля хайри халқихи Мухаммад ва аля алихи